Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалды Самұрық-Қазына акционерлік қоғамы басқарма төрағасы Нұрлан Жақыповпен кездесті. Кездесу барысында тараптар өңірде іске асырылып жатқан жобалар мен алдағы жоспарларды талқылады. Атап айтқанда Төлеби аудандағы бу газ қондырғысы базасындағы қуаттылығы 926 мегаватт электр стансасы, Созақ ауданында күкірт қышқылы зауыты құрылысын жүргізіп жатыр. Сондай-ақ облыстың туристік әлеуетін арттыру мақсатында Түркістан қаласында Достық үйі мен ипподром әлеуметтік жобаларының құрылысы жоспарланып отыр. Басқосуда бұл жобаларды әлеуметтік жобаларды дамыту қор арқылы қаржыландыруды қарастыру мәселесі талқыланды. Облыс басшысы елді мекендерді сапалы байланыспен Түркістан облысын табиғи газбен қамтамасыз ету секілді бірнеше өзекті мәселелерді ортаға салды. Олардың шешу жолдары да қаралды. Энергетика саласы бойынша да бірқатар ұсыныстар айтылды.